дінімізде қайыр сұрау, сұрамау туралы қатты тыйым осы күнге дейін көре алмадым, бірақ дінімізде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисі бар. Былай айтқан, ақыреттің күні қайыр сұраушылардың жүздері қарайып, Алла тағала оларға назар аудармайды. А былай енді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның тағы да бір хадисі, пайғамбарлар да өз қолменен жұмыс жасап, өзінің нафақасын тауғандығы туралы. Сондықтан мына қайыр сұрап адамдарды, қайыр сұрап келген адамға оған қолына балта беру, яки бір жұмыс орын жұмыс жасайтын, бір нафақасын табатын бір жұмыс көзін көрсету туралы айтылған. Демек, қайыр сұрауға біздің қоғамда жалқаулардың көбейіп кетпеуі, бұл өз еңбегімен жұмыс жасауына дініміз соған шақырған. Ал Құран кәрімде, білесіздер, 8 түрлі адамдарға зекет алу туралы бар. Солардың ішінде міскин, пақыр, жолда қалғандар, зекет жинаушылар, ислам дініне енді кіргендер, бір кездердегі қазір қоғамымызда қалмаған тұтқындар, құлдар деген секілді. Осылардың ішінде бар. Олардың мысалға сұраса да, сұрамаса да Құранда аят бар. وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ деген аят бар. Яғни байлардың малдарында сұрағандыға да, сұрамағанға да, сұрамағанның да ақысы бар. Егер ол пақыр болса, егер ол міскин болса, ол жетім болса, яки жаңағыдай жолда қалған болса, қарызға батқан болса, оның ақысы бар. Осыған берілетіндігі туралы аят.